Қала күні мерекесін қала аумағындағы барлық шағын аудандарда атап өттім. Бірінде арнай концерттік бағдарлама ұйымдастырылса, енді бірінде ұлттық ойындардан жарыста өтті. Осы орайда бұл айтулы күнді Құмшағал шағын аудандағы тұрғындар ауыз біршілік танытып арнай жиын ұйымдастырды. Тараз қаласының туған күнін тойлау аясында өткен бұл жиын мектеп оқушыларының концерттік бағдарламасымен бастау алды. Онда түрлі патриоттық әндер айтылып, биші қыздар да өнерлерін ортаға салды. Бүгінгі шарада Тараз қаласы туралы көптеген мәліметтер алдым. Тәуелсіз елімізде көптеген білімді ұрпақтар көбейе берсін. Мен осы шараға қатысқаным үшін өте қатты қуаныштымын. Сіздерді Тараз қаласы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл жиын әрмен қарай қазақтың ұлттық ойыны асығату, аударыспақ сынды ойындармен жалғасын тапты. Оған шағын аудан тұрғындар атсалысып, жеңімпаз болғандары арнайы марапатталды. Қала әкімінің бүкіл қала аумағында шет аумақтарда бүкіл қала күнін атап өту жоспарына сәйкес кезекті 11-ші округта қала күні атап өтіп жатыр. Енді осы шараға осы аумақтағы мектептер атсалысып, өнерлерінің спорттық жарыстарын көрсетіп жатыр. Спорттық шараға тек қана ауыл тұрғындары қатысып жатыр, осы жақта аумақтың тұрғындары. Бұндай салтанатты шараны тамашалауға келген аудан тұрғындары да аз емес. Олар осындай мерекелік көңіл күй сыйлаған ұйымдастырушыларға алғыстарын айтуда. Ардақ Сапибулла, Руслан Сандыбай, Айқын Ақпарат.